Негізінен бұл сан түсінігі математикадағы сияқты, информатикада да басты негіз. Бірақ егер математикада сандарды өңдеу әдістеріне көп көңіл бөлетін болса, онда информатика үшін сандарды ұсыну әдістерін айналып өтуге болмайды. Өйткені тек солар ғана жадтың қажетті қорын, жылдамдықты және есептеуді жіберетін қатені анықтай алады. Сандардың аталу және жазылу әдісін санау жүйесі деп атаймыз. Санау жүйесі негізінен екіге бөлінеді – позициялық емес және позициялық. Позициялық емес санау жүйесінде әрбір цифрдің мәні оның алатын орнына байланысты емес. Ал позициялық санау жүйесінде цифрдің мәні оның орнына байланысты болады. Яғни, айта кететін болсақ, мысал кетірсек, позициялық емес санау жүйесіне бұл жерге рим цифрларын жатқызуға болады. Ал позициялық санау жүйесіне өзіміз білетіндей, мектеп қабырғасынан білетін ондық, екілік, сегіздік, он алтылық санау жүйелерін жатқызамыз. Римдік санау жүйесі. Позициялық емес санау жүйесінде әрбір цифрдің мәні оның алатын орнына байланысты емес деген болатынбыз. Мұндай санау жүйесінің мысалы ретінде римдік жүйені алуға болады. Римдік санау жүйесінде сандардың орны латын әріптері қолданылады. Міне, көріп отырған сайтта көріп отырсыздар, бірінің орнына мынандай латын әріпі қолданылады, және тағы сол сияқты сандар мынандай қалыпта жазылады. Римдік санау жүйесіне мысал алатын болсақ, 32 деген араб цифрын былай жаза аламыз. Онда сайттан қарап отырсыздар. Яғни 30 деген бізде мына сандардың берілген форматында болмағаннан кейін біз үш рет 30-ды жазамыз, x, сосын және 2 бірлікті жазамыз. Сонда нәтижесінде мынандай сан алынады. Келесі мынандай жүздік санды жазуға болады. Одан кейін мынандай мыңдық санды жазуға болады. Міне, өздеріңіз сайтта көріп отырсыздар. Сандардың жаңа алған сандарды қосып, нәтижесінде мынандай сандар жүзбегін, римдік санау жүйесін аламыз. Позициялық санау жүйесінде цифрдың мәні оның орнына байланысты болады. Позициялық санау жүйесінің негізі деп қолданылатын цифрлар санын айтады. Мысалы алатын болсақ, 737.7 санындағы бірінші тұрған 7 бұл жүздікті, екінші тұрған 7 бірлікті, ал үшіншісі бірліктің 7 ондық үлесін білдіреді. Кез келген позициялық санау жүйесі өзінің негізімен сипатталады. Позициялық санау жүйесінің негізі деп, онда қолданылатын цифрлар санын айтады. Мысал үшін, мынандай араб саны берілсе, 32478 бұл сан болса, ал төменде жазылған индекс ретінде жазылған 10 деген сан, бұл оның негізін білдіреді. Кез келген негізі қу санау жүйелерінің әрқайсында сандардың жазылуы мына формулалармен анықталынады. Мұндағы формулада көріп отырғандай А деген бұл кез келген сан, Q деген санау жүйесінің негізі, ал кіші А деген бұл санау жүйесінің цифрлары. N және M бұл сәйкес бүтін және бөлшек разрядтардың саны. Енді мысал үшін мынандай санды біз осы формула бойынша жазатын болсақ, онда біз бірліктерін, ондықтарын, жүздіктерін, мыңдықтарын анықтап алып, олардың позицияларын жазамыз. Әр түрлі санау жүйесінің алфавиті мына кестеде берілген. Мысалы, екілік санау жүйесінде негізі 2 болады. Алфавиттегі өлшемі 2. Ал қолданылатын сандар ол 0 және 1. Сегіздік санау жүйесінде негізі 8 болады. Алфавиттегі өлшемі 8. Және 0-ден 7-ге дейінгі араб цифрлары қолданылады. Келесі ондық санау жүйесінде негізі 10 болады, және 0-ден 9-ға дейінгі араб цифрлары қолданылады. Және 16-лық санау жүйесі негізі 16 болады,
ал қолданылатын сандар 0-ден 9-ға дейінгі араб цифрлары және А-дан F-ке дейінгі латын әріптері қолданылады. А дегеніміз орнына 11, 10, Б дегеніміз 11, С 12, Д 13, Т Е 14 және F 15. Екілік, оналтылық сандар арасындағы байланыс. Бұны тетрада кестесі деп атайды. Келесі, екілік және сегіздік кестелер, сандар арасындағы байланыс. Бұны триада кестесі деп атайды. Не, берілген сандардың арасындағы байланысты. Егер біз екіліктен оналтылыққа, немесе оналтылықтан екілікке ауыстыратын болса, сандарды осы кесте бойынша біз ауыстыра аламыз. Тетрада кестесімен. Немесе екіліктен сегіздік жүйеге, сегіздіктен керісінше екілік жүйеге ауыстыратын болсақ сандарымызды, онда осы триада кестесін қолданып сіздер ауыстыра аласыздар. Ауыстыру ережесіне тоқталып кетейік. Бүтін 10 ондық санды екілік санау жүйесіне ауыстыру үшін осы санды екіге бөлу керек. Алынған бөлімдіні қайтадан екіге бөліп, және тағы да сол сияқты алынған бөлімдіні 2-ден кіші болғанша бөле береміз. Нәтижесінде соңғы бөлімді мен соңғысынан бастап барлық қалдықтарды бір жолға жазу керек. Бұл бүтін ондық сандарды ауыстырғанда. Ал егер біз бөлшек ондық сандарды ауыстыратын болса, онда ондық он бөлшекті екілік санау жүйесіне ауыстыру үшін бөлшекті 2-ге көбейту керек. Көбейтіндінің бүтін бөлігін екілік бөлшектің үтірген кейінгі бірінші цифры ретінде алып, бөлшек бөлігін қайтадан екіге көбейту керек. Енді бұл көбейтіндінің бүтін бөлігін екілік бөлшектің келесі цифры ретінде алып, бөлшек бөлігін тағы да екіге көбейтіп жазамыз. Және тағы сол сияқты көбейтулер орындалады. Мына сайтта қарап отырғандай, ондық санау жүйесіне басқа санау жүйелеріне сандарды ауыстыру. Мысалы үшін алдымен екілік санау жүйесіне ауыстырайық. Мұнда 15 деген санды екілік санау жүйесіне ауыстырып жатырмыз. Ол үшін жаңа ережеде айтқандай, біз ол санды 2-ге бөлеміз. 2-ге ауыстыру үшін, екілік санау жүйесіне ауыстыру үшін. Сөйтіп бөлінің мәні 2-ден кіші болғанша дейін, мысалы мына жерде бөле береміз. Сосын соңғы бөлінің мәнінен бастап жоғары қарай қалдықтарды жазып шығамыз. Көріп отырсыздар мінекей. Ал сегіздік санау жүйесіне ауыстыру үшін сол ондық санды 8-ге бөлеміз. Жаңағыдай ережеге сәйкес 8-ден кіші санды алғанша дейін біз жаңағыны бөле береміз. Бөлімдінің мәні 8-ден кіші болғанша дейін. Сөйтіп бөлімнің мәнінен соңғы бөлімнің мәнімен жаңа қалдықтарды біз жоғарыдан бастап жазып шығамыз. 16-лық санау жүйесінде ауыстыру үшін біз ол ондық санды 16-ға бөлеміз. Сөйтіп жаңағыдай ретпен ауыстыру ережесіне сәйкес біз амалдарды жаңағы бөлуді орындаймыз. Сонда мынандай сандар шығады. Ондық бөлшектерді ауыстыру. Яғни жаңағы ережеге сәйкес біз бөлшек бөліктерін жеке түрде орындаймыз. Яғни оны біз бөлшек бөлігін көбейтеміз. 2-ге ауыстыратын болсақ, біз 2-ге көбейтеміз. Қарап отырсаңыздар мінекей. Ал 8-ке ауыстыру үшін 8-ке көбейтеміз 8 санына. Ал егер 16-лық санға санау жүйесіне ауыстыру керек болса, біз оны 16-ға көбейтеміз. Енді біз айтып кеткендей, екілік санау жүйесінде біз жаңа айттық, 0 және 1 деген екі сан қолданылады. Сол екілік сандардың санау жүйесінде арифметикалық амалдар қолданылады. Ол өзімізге белгілі қосу кестесі, қосу ережесі, алу ережесі және көбейту ережесі. Міне мына жерде берілген кестелерге сәйкес біз осы амалдарды орындай аламыз. Міне азайтқанда, көбейткенде, бөлгенде және қосқанда мынандай рет бойынша мына ережеге, мына кестеге сәйкес орындалады.